саламатсыздар ма балалар менің сабағыма қош келдіңіздер күндегідей менің каналыма тіркеліп подписатьсяны басып қоңыраушаны басып қоямыз сонда күнделікті сіздерге сабақ көрініп тұрады бүгінгі сабақ қазақ тілі жетінші сынып жиырмасыншы сабақ дәрілік шөптердің денсаулыққа пайдасы бірінші оқылым бірінші мәтінді интонациясын сақтап оқып мазмұны бойынша жоспар құрыңдар ал енді өсімдікті емге пайдалану бұл алғашқы мәліметтер ассирия қаласында табылған онда қыш тақтайларға жазылған екен екі жүзден астам өсімдікке сипаттама берген яғни анықтаған грек дәрігері гиппократ болды ол өсімдіктің қандай өсімдіктің қай түрі болса да пайдалы екендігін және әртүрлі ауруларда емдеуде қолдануға болатындығын көрсеткен ал рим дәрігері галин ол алғаш рет науқастарды өсімдіктердің жаңағы шырынымен тұнбасымен қайнатылған суымен ұнтағымен емдеуге және одан дәрі жасап емдеуге ә, болатынын анықтаған қазақ елінде тәуелсіздік алғаннан кейін медицина саласында ғалымдардың қатарына шипагер ғалым он бесінші ғасырда өтебойдақ тілеуқабылы ның есімі кірді ол 1388 жылы туып 1485 жылы қайтыс болған оның шипагерлік деген баян кітабы бар бұл шипагерлік баян деген кітабында шипагерлік дәстүрдің ә, зерттеп соған кеңінен жол ашқан яғни шипагерлік дәстүр дегеніміз ол халық емшісі яғни шипагерлік деген емші ол ә, шөптермен өсімдіктермен әртүрлі заттармен қазақ даласының зертханасы болып зерттеген қазақ халқының шипагерлік ілімін ғылыми жолда дамытқан кісі қазақтың дала зертханасы арқылы мыңдаған өсімдіктерді зерттеп осы бізге қазір жеткізді ол мыңдаған астам дәрі дәрмектердің түрін зерттеп олардың сегіз жүз елу сегізі дәрілік өсімдіктер жасауын көрсетті 318 і жан жануарлардың мүшелерінен дәрі жасау керектігін көрсетті ал алпыстан астамы металл металлоидтардан қоспасынан жасауға болатынын көрсетті шипагердің науқас адамдарға арнап мың елу түрлі шипа емі ғылыми жолда жасалды ал төрт мың бес жүз жетпіс дәрі тізбегін жасап ұсынды 15 бесінші ғасырда қазақ жерінде фармакология ілімінің алдыңғы қатарда дамығандығын осы тізімдерге қарап білуге болады көшпелі халық болған біздің қазақтар өсімдіктің пайдасы мен зияны туралы өте жақсы білген дархан даламызда өсіп тұрған мысалы жусанды алайық бұл жусанның дермене жусан деген түрі ол ішек құртын ауруын емдеуге болатынын білген ал қара жусанның тамырын тәбет ашуға асқазан ішек бауыр өт ауруларына пайдаланған халықтың медицинасында дәрілерді өсімдік дәрілік өсімдіктерді пайдаланып одан дәрі жасау емге қолдану ол ауыздан ауызға тарау арқылы осы күнге жеткен ал енді мәтіннің інта, ә, жоспарын құрайық жоспар құратын болсақ бірінші өсімдікті емге пайдалану туралы алғашқы мәліметтер екінші қазақ шипагері өтеуқабыл тілеуқабылұлы үшінші халық медицинасы тыңдалым және айтылым екінші мәтіннің мазмұнын түсініп ұсынылған ақпаратты есте сақтау бойынша сызбаға түсіру тұжырымдамалық кесте жасау жұмыс жүргізіңдер логикалық екпінді анықтаңдар біз бұнда жусанды алдық жусан бұл эфир майлы өсімдік тәбет ашуға өт ауруы ішек ауруына пайдаланылған ішек құртыры ауруын да емдеген шырғалын деген жусанның сабағымен жапырағын жеуге болады жазылым үшінші тапсырма берілген сөздер мен сөз тіркестерінің синонимдерін жазыңдар яғни бірінші синоним дегеніміз не соны еске түсірейік синоним дегеніміз мағынасы жуық мәндес сөздер яғни айтылуы басқа болғанмен мағыналы мағыналары бірдей сөздерді синоним дейміз ем шипа дауа дәрі дауа дәрігер емші өсімдік табиғат жан жануар аңдар науқас ауру ілім білім ғылым адам баласы адамзат маңызы мәні ролі бағзы заманда ерте заманда құнды бағалы қасиет құндылық көңіл бөлу мән беру уақыт бөлу мәлімет мағлұмат ақпарат яғни сөздер айтылған кезде әртүрлі айтылғанымен оның мағыналары бірдей болып тұр мысалға ем шипа деген сөзде екеуі әртүрлі айтылып тұрғанмен ем мен шипа екеуі бір мағынаны беріп тұр төртінші тапсырма оқылым және тыңдалым мәтіндері бойынша оңай және қиын сұрақтар құрастырыңдар т кестесіне түсіріңдер оңай сұрақтарды айтатын болсақ бірінші өсімдікті емге пайдалану туралы алғашқы мәліметтер қайда жазылған ғалымдар қатарына кімнің есімі қосылды жусанды неге пайдаланған төртінші өсімдіктерді қолданып бізге қалай жетті ал қиын сұрақтар рим дәрігері өсімдіктер туралы не ойлады шипагерлік ілімді тағы қандай жолмен дамытты өсімдіктердің пайдасын тағы қандай елдер білді деңгейлік тапсырма бесінші төмендегі мәтінмен танысып деңгейлік тапсырмаларды орындаңдар бірінші деңгей алғашқы азат жолдағы кідірістерді белгілеңдер екінші деңгей қабыл, тілеу қабылы деген сұраққа кластер құрастырыңдар үшінші деңгей оқылы мәтінмен байланыстыра отырып теңдесі жоқ еңбек атты шағын мақала жазыңдар бірінші деңгей тілеу қабылы қазақтың әйгілі шипагер ғалымы елдің саяси өміріне жүйрік тарихшысы қоғам қайраткері яғни кідірістерге тоқтадық екінші өтеуқабыл тілеуқабыллы кластер ол яғни шипагер емші ғалым ұлтшанды және жүйрік тарихшы қоғам қайраткері үшінші деңгей теңдесі жоқ еңбек бойдақ тілеуқабылының шипагерлік баян еңбегі қазақ үшін үлкен ғылыми еңбек болды емші шипагер өзінің есімін елге танытты еңбегінің арқасында қаншама шөп дәрілер жасап шығарды сол жасаған дәрілердің адамдарға пайдасы тиді қазақ жерінде шөп дәрі жасау жұмыстары кеңінен тараған мұндай еңбектер қашанда ескерілетіні анық келесі үй тапсырмасы алтыншы акт құралдар арқылы бір дәрілік өсімдіктің атауын оның орыс ағылшын тілдеріндегі баламасын пікір және қандай ауруларға ем екенін төрт сөйлем тәсіліміне жеткізіңдер төрт сөйлем тәсілі яғни алманы алайық алманың орысшасы мен ағылшынын өздерің білесіздер деп ойлаймын алма шырынды жеміз, оған дәлел алма шырынынан түрлі сусындар жасайды дәнектерінен емдік дәрі жасап шығарады алма шырыны да дәні де көптеген ауруға ем балалар енді осымен сабағымыз аяқталды менің сабағым ұнады деп ойлаймын олай болса комментарийға жазуды ұмытпаңыз тіркелуді де ұмытпаңыз